Сәлем достар, бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз химиялық реакциялардың типтері. Ең бірінші біз химиялық реакцияның не екенімен танысамыз. Жалпы заттар бір-бірімен әрекеттесіп, нәтижесінде олардың химиялық құрамы өзгеретін болса, онда оны біз химиялық реакциялар деп атаймыз. Жалпы химиялық реакциялардың бірнеше типтері бар. Олар қосылу реакциясы, айырылу реакциясы, орын басу реакциясы және алмасу реакциясы. Қосылу реакциясы кезінде бірнеше жай зат қосылып, бір күрделі зат пайда болады. Оны біз қосылу реакциясы деп атаймыз. Келесі бізде айырылу реакциясы. Бір күрделі зат реакция нәтижесінде бірнеше жай заттарға ыдырайтын болса, оны айырылу реакциясы деп атаймыз. Келесі бізде орын басу реакциясы. Орын басу реакциясы жалпы жай және күрделі заттардың арасында жүретін реакция. Реакцияға дейін жай зат және күрделі зат бір-бірімен қосылып, реакция нәтижесінде жаңағы реакцияға қатысқан жай затымыз күрделі заттың құрамындағы элементтің орнын басып, реакция нәтижесінде жаңа бір күрделі зат пайда болады. Яғни біздегі жай затымыз күрделі заттағы элементтің орнын басып алады. Соның нәтижесінде жаңа күрделі зат пайда болады. Осыны біз орын басу реакциясы деп атаймыз. Келесі реакциямыздың типі бұл алмасу реакциясы. Алмасу реакциясы жалпы күрделі заттардың арасында жүреді. Реакцияға бірнеше күрделі зат қатысып, нәтижесінде жаңа күрделі заттар пайда болады. Яғни заттардың құрам бөлшектері өзара орын алмастырады. Осымен біздің тақырыбымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.